Қайырлы күн, қалдарыңыз қалай? Мен бүгін Стамбулдан әкелген шайды қайнатып демдегім келіп тұр. Алдында қонақ келген кезде демдеп едім. Но почему-то онша болмай шықты. Мына кесеге құйған кезде прям заваркалерінің бәрі бірге құйылды. Қазір қайнатып көрем. Негізінде түріктер шайларды, шай болсын, кофе болсын, бәрін қайнатып ішкенді жақсы көреді, иә. Қазір қайнатамыз, сосын ішіне тары салғым келіп тұр. Мен қазір, міне, 2 қасық салдым, тағы 1 қасық саламын. Ал енді қазір тары саламын. Қайнатылған, тары қосылған шайым дайын. Қазір бірге құйып көреміз. Вау, пожалуйстаңыз, түсі күшті шықты. Тарының иісі деген прям керемет.